Хабарымызды жалғастырамыз. Облыстық перинаталдық орталық жаңа 3-түрлі 15 қондырғымен толықты. Заманауи жабдықтар әйелді босандыруда қолданылады. Және шараның дене температурасын бір қалыпты ұстауға көмектеседі. Тілшіміз баяндайды. Бұл облыстық перинаталдық орталықтың туу бөлмесі. Мұнда осыдан 2 ай бұрын 6 бірдей трансформерлік төсек және балаларды дүниеге еш қиындықсыз әкелу үшін вакуумдық қондырғы орнатылыпты. Айта кеткен жөн, заманауи аппараттар өңірімізде алғаш рет қолданылуда. Жаңа құрылғылардың барлығы облыстық бюджеттің қаражатын алынған. Эти кровати серия Optima производства Финляндия. Төсектер Финляндия елінде жасалған. Олардың әйел адамға босану кезінде көп көмегі тиеді. Барлық тетіктер электронды түрде басқарылады. Біз қажет болған жағдайда аппаратты 1,5 метр төмен түсіріп, жарты метр көкке көтере аламыз. Жақтаулары да жас ана үшін ыңғайлы. Дәрігерлер де өз жұмысын атқарған кезде бұрынғыдай қиындық көрмейді. Ал мына қондырғы сәбиді дүниеге жеңіл әдіспен әкелу үшін арналып жасалған. Осыдан бірнеше жыл бұрын акушерлер жасананың ауыр босануы кезінде баланы арнайы сымдар арқылы тартып алса, қазір вакуумдық жабдықтың арқасында оңай түрде туылуына септеседі. Сонымен қатар перинаталдық орталыққа жуырда мына қондырғы да алынған. Бразилияда жасалған технология дүниеге келген шарананың дене температурасын бір қалыпты ұстауға көмектеседі. Получили открытые анимационные системы. Біз жақындағына жаңа туылған балаға арналып жасалған 6 бірдей ашық қондырғы алдық. Олардың артықшылығы жас сәбидің дене температурасын туылған сәттен бастап бір қалыпта ұстайды. Ол жерде шарана өзін жақсы сезінеді. Егер де бала ауырып қалса, қондырғының ішінде-ақ дәрігерлер алғашқы көмек жасайды. Өткен тәуліктің өзінде облыстық перинаталдық орталықтың босану бөлімшесінде осы жаңа қондырғылардың арқасында 70 бала аман-есен дүние есігін ашқан. Байболат Құлтанов, Тимур Рахматулин, муниципалдық телеарна.